Астрамыз Павлодар облысы полиция департаментының бұрынғы бастығы Нұрлан Мәсімов пен оның сыбайластарына қатысты бүгін сот үкімі шықты. Естеріңізге сала кетейік, өткен жылдағы қаңтар оқиғасынан кейін ұлттық қауіпсіздік комитетінің бұрынғы бастығы Кәрім Мәсімовтің інісі қызметінен босатылған болатын. Іле оған сыбайлас жемқорлыққа қатысты аса ауыр қылмыс жасады деген хайп тағылып іздеу жарияланды. Күдікті Ресей шекарасының маңында ұсталды. Сот оны сыбайлас жемқорлық, пара алу және мемлекеттік шекараны заңсыз кесіп өтпек болған әрекеттері үшін айыпты деп таныды. Экс-генералдың орынбасары болған полковник Дамир Сиразидимов 8 жылға, ал оларға пара берген кәсіпкер Евгений Евкович 7 жылға сотталды. Бұған дейін Нұрлан Мәсімовті әкімшілік бұзу істері жөніндегі мамандандырылған сот мемлекеттің миллиондаған қаржысын тиімсіз пайдаланды деп айыптап, айыппұл төлеттірген болатын. Қылмыстық істі айыпталушылардың өтініші бойынша алқа билер соты қарады. Окончательно назначить Масимову наказание в виде 10 лет лишения свободы. Нұрлан Мәсімовті сот 10 жылға қамау жазасын тағайындады. Дүние мүлкі тәркіленеді. Өмір бойы мемлекеттік қызметте, сот жергілікті атқарушы органдарда, ұлттық банк пен оның ведомстволарында, қаржылық ұйымдарда және квазимемлекеттік мекемелерде жұмыс істеуге тыйым салынады. Полиция генерал-майоры атағынан айыру туралы ұсыныс дайындалды.